әрине, таңертең тұрған кезде бірден жоспар құрамыз. Время нами управляет. Мы временем никак не можем управлять. Я поняла одну вещь, то есть когда времени очень много, то ни на что не хватает его. Это всегда так. Оно как будто затягивается, либо наоборот, как будто пролетает незаметно. Кейде уақытылы оңды ұйықтайсың, сол үшін күн тәжірибемізді бір жобаға салып қою өте қиын болады. Қалай енді уақытың жеткеніне байланысты, былайша мен ойлаймын, әр адам жоспарлау керек. Біздің мысалға жұмыспен өте қиын, өйткені аяқ астынан мысалға бір сұхбаттар шығып қалады, немесе бір жаққа шығып жаңағы концерт беру керек деген сияқты. Арнайы өзім уақытым болады, азынап тұрамын, семкалар болады. Я очень люблю вставать рано, сейчас вхожу в режим. Ерте тұрып түске дейін жаңағы тірліктеріңді жасайтын болсаң, сондай бір берекесі бар ма? Бәрі оңай және тез бітеді жұмыстарың, және түске қарай мүлдем босап қалатын да кездер болады. Қазіргі кезде ерте тұрып жүрміз, өйткені жаңағы осы кездесулерді, сұхбаттарды бәрін жаңағы кешкіге дейін бітіруге тырысамын. Егер жоспарлайтын болсақ, бір аптаға алдын ала жоспарлаймыз, максималды түрде солай ғана қолдан келеді, ал былай қиын кішкене. Предполагаем, да, Бог располагает, это точно.